Құрметті көрермен, ассалауму ғалейкум. Біз орталық коммуникациялар қызметінің алаңында өткен кезекті брифингті тамашаладық. Енді жаңалықтарымызға кезек берейік. Коронавирусқа байланысты елорда базарлар мен супермаркеттерде бірінші қажеттіліктегі азық-түлікті өнімдерінің қоры жеткілікті. Тапшылық жоқ. Бұл туралы бүгін қалалық әкімдікте өткен брифингте айтылды. Сонымен қатар дәріханаларда бетперде дефициті де байқалмайды. Еске сала кеткен жөн, бүгіннен бастап елдегі ойын-сауық орталықтарында санитарлық тәртіп күшейтілді. Театрлар мен кинотеатрлардағы сеанстарда уақытша тоқтатылды. Қалалық инвестициялар және кәсіпкерлікті дамыту басқармасы өкілдерінің айтуынша, бас шаһардағы уақытша шектеулерге байланысты қаржылық шығынды өтеу мәселесі әзірге күн тәртібінде жоқ. Басымдық бірінші кезекте азаматтар арасындағы гигиеналық қауіпсіздікке беріледі. Әлемді алаңдатқан экономикалық дағдарысқа қатысты Атырауда кешенді үнемдеу бағдарламасы жасақталмақ. Жергілікті билік, мәдениет, спорт салаларына қатысты жиындар мен шараларды қысқартуды көздейді. Сондай-ақ, биыл іске қосу жоспарланған ірі инвестициялық жобалар да кейінге қалады. Бірақ үнемдеу тұрғын үй, мектеп пен балабақша, аурухана секілді әлеуметтік маңызды нысандар құрылысына әсер етпейді. Биыл Атырау облысында 2 медициналық нысан пайдалануға берілмек, тағы 12 ғимараттың құрылысы жүргізіліп жатыр. Артық шығындардан үнемделген қаражат жергілікті мәслихаттың ұйғарымымен жаңа жобаларға бағытталатын болды. Үнемделген қаражат ең алдымен халыққа аса қажетті деген әлеуметтік салаларды жандандыруға, сондай-ақ әлеуметтік маңызға ие азық-түлік бағасын тұрақтандыруға, басқа да тұрғындарға тиімді әрі пайдалы істерге жұмсалатын болады. Шығыс Қазақстан облысының билігі департаменттер мен басқармалардың шаруашылық шығындарын қысқартып, бюджеттен 3 миллиардтан астам теңгені үнемдейді. Бірақ қысқартулардың әлеуметтік бағдарламаларға қатысы жоқ. Бұл тек мемлекеттік сатып алуға қатысты салалар. Яғни мемлекеттік мекемелерге қымбат жиһаздар мен жаңа автокөліктер алынбайды. Атаулы әлеуметтік көмек және басқа да міндетті төлемдер толығымен беріледі. Уже оптимизация предлагаем 3,3 миллиарда тенге из областного бюджета. Бұл үнемделетін 3-4 миллиард тенге әлеуметтік төлемдерге қатысушы үкіметтің арнай тапсырмасы бойынша шаруашылық шығындарды қысқартуға қатысты. Сондай-ақ түрлі мерекелік және спорттық шараларға қарастырылған қаржылар есебінен үнемделеді. Біз әлі де қай салада үнемдеуге болатын қарап жатырмыз. Маңғыстау облысына 58 миллион теңгеге картоп, пияз, сәбіз бен 40 қаба жеткізілетін болды. Каспий әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өңірде азық-түлік тапшылығын болдырмау үшін 5 ірі тасымалдаушы кәсіпкермен келісім жасаған. Осылайша бағаның күрт өсіп кетпеуін қамтамасыз етеді. Әзірге алдағы 20 күнде бағаны бір қалыпты ұстап тұрамыз, дейді олар. Аймақта әлеуметтік маңызы бар 19 түрлі азық-түлік қоры 2 айға жетеді. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорына қазынадан 100 миллион теңге бөлінген. Жалпы Маңғыстау өңіріне азық-түліктің 90% сырттан келеді. Қазір Иран мен Әзірбайжаннан келетін тауар азайғандықтан Түркменстан, Түркия мен Өзбекстан елдерімен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Арнайы топпен Өзбекстан Республикасы барып қарап келдік. Бұл жерде тауарлардың осы өңірге керекті көлемде қаншалықты әкеле аламыз, сол бойынша келіссөздер ошақпен жүргізіліп жатыр қазір. Сондықтан қазір тек қана Өзбекстан емес, Ресейден де, Қазақстанның басқа бөліктерімен де осы шара әрқайсысы жалғаса береді. Тұрақты түрде штаб жүргізіп өткізілетін болады. Және осы тұрақтандыру қорының қаражаты осы бағытқа байланысты келісілген қаражатпен қамтамасыз етіледі. Ертіс өңірінде азық-түлік бағасы тұрақты. Тұрғындарды жергілікті өніммен қамтамасыз етуге толық мүмкіндік бар. Қазірдің өзінде қоймаларда 100 мың тоннаға жуық картоп сақтаулы. Оның бір келісі 50-60 теңге шамасында. Ал тұрақтандыру қорындағы 260 тонна картоп, 80 тонна сабыз бен 60 тонна пияз жаңа маусымға дейін жетеді. Сонымен қатар 870 тонна ұн, 8 тонна күн бағыс май, 8 тонна қарақұмық, 340 мың дана жұмыртқа сақталған. Өнімді нарық бағасынан 20-25%-ке арзан сататын әлеуметтік дүкендер қатары соңғы кезде артып отыр. Бұрын облыс орталығында 23 сауда орны болса, қазір олардың саны 30-ға таяған. Тұрақтандыру қорынан басқа әлеуметтік дүкендерге 20-ға тарта фермерлік шаруашылықтар өнімдерін арзан бағамен жеткізеді. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндіретін 20 шақты кәсіпорын жергілікті әкімдікпен бағаны тұрақты ұстауға уағдаласты. Еліміздің оңтүстік өңірлерімен де арада келісім бар. Павлодар облысы ол жаққа картоп пен сәбіз жөнелтеді, орнына ерте пісетін көкөніс түрлерін алады.
Магазины полностью обеспечены нашими продуктами. Дүкендер әлеуметтік маңызға ие тауар түрлерімен толық қамтамасыз етілген. Бағаның күрт өсуі байқалмайды. Тұрақтандыру қоры штаттық кестеде жұмыс істеп тұр. Было 23 социальных магазинов. Қалада 23 әлеуметтік дүкен болған. Оларға қосымша 7 дүкен аштық. Олардың үшеуі қалаға қарасты ауылдық жерлерде орналасқан. Азық-түлік бағасына қалалық кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы бөлімімен күн сайын мониторинг жүргізіледі. Әлеуметтік дүкендерге әкелінетін тауарларға 10% үстеме қосылады. Соның өзінде ол нарық бағасынан 20-25% арзан болады. Алматы облысы халқыға жетті азық түлік түрлерімен толықтай қамтамасыз етілген. Жиналған қор шамамен 3-4 айға жетеді. Сондықтан алаңдауға еш негіз жоқ, дейді жергілікті атқарушы билік өкілдері. Атап айтар болса, 33 мың тонна картоп, 13 мың тонна пияз, 25 мың тоннадай ет өнімдері бар. Сондай-ақ өңірде жеміс-жидек пен көкөніс сақтайтын 140 қойма жұмыс істеп тұр. Онда 173 мың тоннадан астам ауыл шаруашылығы өнімдері сияды. Қант пен өсімдік майда жеткілікті. Бағаны тұрақтандыру бағытында да бірқатар шара атқарылып жатыр. Облыс аумағында әр апта сайын ауыл шаруашылық жәрмеңкелері өткізілуде. Сонымен қатар көкөніс өнімдерімен облыс тұрғындары толығымен қамтылған. Сәуір-мамыр айларына дейін әр апта сайын бағаның өсуіне мониторинг жүргізілуде. Қазіргі таңда 4000 тоннаға тарта ұн наубайханаларға жеткізілді. 90 теңге бір келісі үшін. Бұл өз кезегінде осы наубайханалардан әлеуметтік нанды 85 теңгеден өткізуге мүмкіндік береді. Ал Шымкентте аз қамтылған отбасыларға кепілдендірілген әлеуметтік топтама пакеті таратыла бастады. Атаулы әлеуметтік көмек алған тұрғындар биылдан бастап азық түлік пен гигиеналық заттарды тегін алады. Азық түлік жиынтығында балаға қажеттінің бәрі қамтылған. Дәруменге толы сүт, жармалардың түр-түрі тіпті балға дейін бар. Жыл басынан бері Шымкентте 15833 отбасыға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Биылғы жылдан бастап енгізілген жаңа форматтағы мемлекеттік қолдаудың аясында қазір 9000-ға жуық отбасына қаңтар айының азық-түлік жиынтығы таратылды. Бүгінде кепілдендірілген әлеуметтік пакеттің шарапатын қаладағы 1 мен 6 жас аралығындағы 15949 бала көріп отыр. Екі бала мектепте оқиды, ыстық тамақпен тамақтанып, ал қалған үшеуі садикке барады. Үкімет бағыватыр, рахмет, үстіп-үстіп. Айтыр күнімізді көріп, құда қаласа балдарымыз өссе қайтарады. Қазіргі таңда қаңтар айына тағайындалған отбасыларға біз кепілдірілген пакеттерді тарқатып жатырмыз. Наурыз айындағы әлеуметтік пакетті және гигиеналық құралдарында осы сәуір айына тарқатуды жоспарлап отырмыз. Талдықорғанда еріктілердің фронт кеңсесі ашылды. Ол өңірдегі 23 ұйымның басын біріктіреді. Қазір жалпы саны 1300-ге жуық жас мүше болған, бұл құрылымның алдағы уақытта өткізетін шараларының бірыңғай жоспары жасалып жатыр. Кеңсе экологиялық жобаларды жүзеге асырумен айналса, және азаматтарға тегін білім беруге арналған қызметтерді ұсынады. Ағылшын тілін үйрету, цифрлық сауаттылықты арттыру курстары да ұйымдастырылады. Ерікті жастар жақында елді мекендерді абаттандыруға арналған арнайы шараларды қолға алып, туристер көптеп келетін Алакөл, Балқаш, Қапшағай көлдерінің жағалауын тазартуға да атсалысады. Осы жылы біз Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына байланысты және де ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына, Әл-Фарабидің 1150 жылдығына үлкен бір жұмыс жоспарын қойған болатынбыз. Енді басты қазіргі уақытта біздің атқаратын жұмыстарымыз бірі Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына байланысты облыс деңгейде біз жұмысты бастап кеттік. Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне барып, үйлеріне барып, үй шаруасына көмектесіп жатыр. Батыс Қазақстан облысындағы қылмыстық атқару жүйесіне қарасты мекемелерде мыңнан аса адам жазасын өтеуде. Оларға тиісті жағдай жасау, тәртіпті қатаң бақылау, медициналық жағынан қамту және адам құқығының бұзылуына жол бермеу саладағы басты міндеттер қатарында. Келешекте сотталғандардың туыстарымен байланыс орнату мақсатында бейне сөйлесулер жүйесі енгізілмек.
Сонымен қатар олардың өтініштерін электронды түрде тіркеу үшін терминалдар орнатылады. Дегенмен аталған салада түйткілді мәселе де жеткілікті. Түзету мекемелеріндегі жағдаймен танысқан адам, құқықтары жөніндегі ұйымдар өкілдерінің айтуынша, қылмыстық атқару жүйесін халықаралық стандарттарға сай жетілдіру қажет. Жазасын өтеушілерді жұмысқа тарту мәселесі күн тәртібінен түспек емес. Бүгінгі күні өңірдегі 3 мекемеде 300-ге жуық жазасын өтеуші жұмыспен қамтылған, олар негізінен пластик есік, терезе мен жиһаз жасайды. Саладағы ең өзекті мәселенің бірі дәрігер мамандардың тапшылығы. Мекемелердегі медициналық құрал-жабдықтар әбден ескірген. Бірінші кезекте мекемелерді кәсіби медицина мамандарымен толық қамтамасыз етуіміз керек. Тозығы жеткен техникалық жабдықтарды да жаңартатын мезгіл жетті. Сонымен бірге медициналық қызметкерлердің мекеме әкімшілігіне бағынысты болмауын қамтамасыз ету маңызды. Өйткені олардың қандай да бір дене жарақаттары туралы деректерді жасырып қалуына жол бермеуіміз қажет. Алматы және Қарағанды облыстарында сотталғандардың медициналық қамтамасыз етуді Денсаулық сақтау министрлігіне беру бойынша пилоттық жоба жүзеге аса бастады. Осы жобаның аясында медициналық қызмет көрсету азаматтық денсаулық сақтау ұйымдарымен іске асырылып, ол оң нәтижелерін беруде. Құрметті көрермен, осымен айтарымыз тамам, енді өзектіге кезек берейік. Эфир тізгіні әріптесім Дастан Сейілханда.